үш баласы. Қазақта үшем деген сөз бар. Үшем. Таңда тұрып, шуағымен арайдың, ата тауға, алатауға қараймын, үш күн көрем, биігінен сол кезде, Жұмекен деп, Тұманбай деп, Қадыр деп, мен үшеуін саусақ болып санаймын. Одан әрі қарағанда аспан бар, баламызды тербеп жатқан дастан бар, ұлы шың бар, абай деген мәңгілік. Өлеңмен өмірінен асқандар, тебіренемін, тіл қатамын өлеңмен, сағынышым селдеп ағып денемнен, үшемдеймін қатар жатқан бесікте, қазағының жүрегіне бөленген. Аспан анау, ақша болсын түбіттер, үзеңгіде тұрсын ұлы үміттер, көріп тұрып қатыратын биігін, қалай төмен боламыз ей жігіттер. Ой орманы, от өлеңі лапылдай, жанымызды тербетті ғой ғасылдай, ұлтымызда ұран болған жырлары, қалай тұрар аруағымыз шақырмай. Ашық болдық Тұманбайдың жырымен, сол күндерге сағынышпен үңілем, алматысын мәңгі жырға бөлеген, Тұманбайға шәкірт болып жүргем. Бір ауыз сөз үйреніпсің бүгінде, менің ана тілімде, қазақ болып туғаннан соң көбегім, қазақ болып өлген жақсы күнде. Деген еді жаны нәзік тұмағам, бұл өлеңге қазақ қалай жылаған, ескерткіші Алматыда әлі жоқ, соны ойласам рухынан ұялам. Терістікте ызғар төнген жылдарда, намыс оты лапылдаған ұлдарда, менің жерім Қазақстан деп жырлап, Жұмекен жыр жалынасып тұрғанда, Шәмшіді отқа түскен жарқылдап, ұлы өлі көк аспанда саңқылдап, желтоқсанда жылап айтты жасыртап, көтеріліп кетті содан қарқындап. Жұмбақ еді, терең еді жазғаны, өлеңінде азат ойы маздады, деймін болды Жұмекеннің сол жыры, тірісінде болса да аздағы. Әмет деген шүйен тартқан мүшеден, бұл ақындар асқар тауға күшерен, 35-те бірге кескен кіндігін, 90 жаста келіп жатыр үш өлең. Биіктікте кеңдік және тереңдік, үшеуінің жырларына бөлендік, қазағымды асқар шыңға көтерген ерлер еді өлеңдері ерендік. Үшем дедім, ұлы жырдың санасы, ей қазағым, алатауға қарашы, үш асқар тұр ғарыш бойлап төбеңде, Алаш деген асқақ елдің баласы. Жырларының аспандай түсті көк, үшем ақын Алматынан үшет, ұлт жүрегін ұлы жырмен суарған үш ақынға қол соғыңдар үш рет.